Қызылорда облысы Шел ауданы Сұлутөбе ауылының тұрғыны Қалдан Ақсақал жасы 80-ге келсе де аттан түспеген, тіпті жас көкпаршылармен додаға түсетіні де бар. Үйінің ауласын баққа айналдырып, ондағы жеміс ағаштарында өзі баптайды. Қалдан Шамшиев пен тілшіміз кездесті. Қалдан Ақсақал жасы 80-ге келсе де тым, мені шыңдаған еңбек дейді ол. Жастайынан трактор айдап, егін еккен, малда баққан. Жеті қыздың ішінде бір ұл болғандықтан түздің бүкіл шаруасы жалғыз өзіне жүктелген көрінеді. Таза бейнетпен тапқан ақша тәтті. Ол семьяңа да сіңімді бәріне. Сондықтан қазір жұмыс көп. Жоқ дейді ғой. Мен отырамаймын. Мен балыққа барғым келеді. Балыққа барам, етем оң өз кәсіп, ал жұртың бәрі балықшы емес қой енді. Адал болсаң, ешқандай ешкім қиянат жасамасаң, пейілме береді деген ой қалыптасып қалған енді менде. Ақсақалдың жастайынан қолға алған шаруасын шырайын алдыратынын замандастарды айтады. Түлікке шапқан қасқырды жайратып салатын жүректілігі де бар дейді құрдастары. Құстаның түбінде қасқыр жасыр екен. Қақпан аяғында екі үш күн болған түскеніне ашулы ғой енді ол. Осы ырсиып адамға қарап бірден барып жаңағы қасқырға қағымаңдай ұрды. Сөйтті де жаңағыны тірідей енді ол есін танып қалды ғой. Тірідей мына қорықтан алып шығып аяғында қақпан босасып аузын байлап ауылға тірідей алып келді ғой. Қалдан Ақсақал көлікті де жүргізеді. Туған туыстан шұғыл хабар жетсе мотоциклмен әнеміне дегенше жетіп барамын дейді. Ал тұлпар десе делебесі қозып тұрады. Ол жас кезінде талай асауды бас білдірген, қазірде жылқының бабын тауып жүйрікті жазбай таниды. Ол кісіз көкпар басталмайды бізде. Сол кісінің батасымен басталады. Аттың қырсын сол кісіден үйреніп, сол кісінен тәрбие алып келеміз. Баяғы ол кісі де өзі көкпар шапқан кісі. Сол кісілердің ақылдарын қалай басу керек, қалай тарту керек. Соның бәрін бізге үйретіп келеді. 80-нің сеңгіріндегі ақсақал 60 жыл отасқан өмірлік серігімен бірге жеті баладан немере сүйіп, шөберенің қолынан су ішіп отыр. Өсіп өнген берекелі әулет қариялардың батасымен көгеріп көктеп кең қанат жаюда. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.